Allah Tağala kasiyetti Kur'an-ı Kerim'de ahsinu deyip aytat. Өте көркөм кылып жазсаңдар, ихсан деген сөздөн чыгып атыр го. Қазір Қазақстан мусульманы діни басқармасында ихсанға көңіл бөліну керек деп көбірек насихаттап атыр. Неге? Өйткені ол тәртіп, тәрбие, әдеп. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салам ол өте әдепке қатты көңіл бөлген. Ғалымдарымыз айтады, "Әл-әдеп суратул ақыл" дейді. Ол ақылдың көрінісі дейді. Сіздің ақылыңыздың көрсеткіші болғандықтан сіз қалағаныңызша әдебіңізді жақсартыңыз дейді. Не ғұрлым нәзік болған сайын, не ғұрлым өте көркем болған сайын, ол адамның ақылды екендігінің бейнесі. Сондықтан адамның дұрыс тәрбие көргеннен, ұстаздан, ата-анадан дұрыс тәрбие көрсе, ислам дінінің дұрыс мағынасын түсінсе, адам әдепті болмауы мүмкін емес. Өйткені Алланың разылығына жеткізетін нәрсе ол әдеп. Бір пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саламнан сұрап келеді ғой кісілер. Я Алланың елшісі, бір әйел адам бар дейді, күндіз күні бойы намаз оқиды. Түнде түні бойы ораза ұстайды әлгі кісі. Бірақ та ол көршісіне зиян шектіре береді. Оның жағдайы не болады деген кезде, ол тозақта болады, ол отта болады деген сияқты мағынада пайғамбарымыз жауап берген. Неге? Өйткені оның әдебі, оның жаңағы адамдармен болған мәмілесі дұрыс болмағандықтан. Адаммен болған мәмілесі қашан дұрыс болады? Оның әдебі өте дұрыс болғанда. Әдеп деген нәрсе ол жалпы ислам дінінің көрсеткіші деп айтсақ артық айтпағанымыз.